Сандар жиынына есептерді шығарамыз. Ол үшін алдымен мынандай ережелерді бір қайталап алайық. Егер жұп сан мен жұп санды қосып немесе азайтатын болсақ, одан жұп сан шығады. Ал егер жұп сан мен тақ санды қосып немесе азайтатын болсақ, онда тақ сан шығады. Ал егер тақ сан мен тақ санды қосып азайтатын болсақ, бұнан жұп сан шығады. Көбейтуге келетін болсақ, жұп сан мен жұп санның көбейтіндісі жұп сан болады. Ал жұп сан мен тақ санның көбейтіндісі жұп сан болады. Ал тақ сан мен тақ санның көбейтіндісі тақ сан болады. Енді бірінші есепті оқиық. А және Б бүтін сандар болса, дұрыс тұжырымдарды анықтаңыз дейді. Бірінші тұжырым. А қосу Б тақ сан болса, онда А көбейту Б жұп сан болады дейді. А мен Б-ның қосындысы тақ сан болса, ол кезде А мен Б қандай кезде қосындысы тақ сан болады? Яғни біреуі жұп, біреуі тақ болғанда. Яғни жұп санға тақ санды қосатын болсақ, қосындысы тақ сан болады екен. Онда А мен Б-ның біреуі тақ, біреуі жұп. Олай болса, біреуі жұп, біреуі тақ болатын екі санның көбейтіндісі, мына жерде ережеде көріп тұрғандарыңыздай, жұп сан болады. Бұдан шығатын қорытынды бірінші тұжырым дұрыс екен. Қосу деп қояйық. Енді екінші тұжырым. А қосу Б жұп сан болса, онда А минус Б жұп сан дейді. Екі санның қосындысы жұп болады қай кезде? Егер екеуі де жұп болса, немесе екеуі де тақ болса. Жарайды, екеуі де жұп болса деп қарастырайық. Яғни А қосу Б жұп болу үшін А да жұп болу керек екен, Б да жұп болу керек. Сонда қосындылары жұп болады. Ал енді екеуі де жұп болатын болса, екі жұп санының айырмасын қарастырайық. Міне осы жерде екі жұп санының айырмасы да жұп сан. Яғни айырмасы жұп болады. Олай болса, қосындысы жұп болса, айырмасы да жұп болады деген тұжырым, бұл да дұрыс тұжырымға жатады. Енді үшіншісін қарайық. А көбейту Б тақ сан дейді. Екі санның көбейтіндісі тақ болады. Міне көбейту ережесіне қарай қай кезде тақ болады. Егер екі санның көбейтіндісі тақ болады, егер екеуі де тақ болса. Яғни А да Б да бізде тақ екен. Тақ санды тақ санға көбейтетін болсақ, тақ болады. Олай болса, екеуінің қосындысы тақ сан дейді. Көрейік, онда екі тақ санның қосындысы не болады екен? Мына жақтан қараймыз. Тақ сан мен тақ санның қосындысы жұп сан шығады екен. Яғни болу керек жұп сан. Ал бізде қосынды тақ сан дейді. Олай болса, бұл тұжырым дұрыс емес. Минус деп қоямыз бұл тұжырымға. Төртінші тұжырым. А минус Б тақ сан болса, А көбейту Б тақ сан дейді. Міне екі санның айырмасы тақ сан болады. Айырмаға қарайық, қай кезде тақ болады? Мінекей, міне жерде жұп сан мен тақ санның айырмасы тақ сан болады екен. Олай болса, А мен Б-ның біреуі жұп, біреуі тақ. Яғни жұп сан мен тақ санның айырмасы тақ сан. Яғни менің А мен Б-ның біреуі жұп, біреуі тақ деген. Олай болса, жұп сан мен тақ санның көбейтіндісін қарайық. Мен А көбейту Б дейді, оған жұп сан мен тақ санның көбейтіндісі. Ол жұп сан болады екен. Тең болады жұп сан. Олай болса, көбейтіндісі тақ сан деген тұжырымда дұрыс емес, қате пікір. Оған да минус таңбасын қоямыз. Мінекей, енді келесі есепке өтейік. Мына жерде 15-ден 250-ге дейінгі бүтін сандардың ішінде 4 цифры неше рет кездеседі? Ол үшін біз алдымен 1-ден бастап 250-ге дейін 4 цифры нешеге кездесетінін тауып аламыз. Одан кейін барып 1-ден бастап 15-ге дейін неше рет кездесетінін табамыз да, мына жердегі шыққан сан цифрлардың қосындысынан мына жерге дейінгі цифрлардың қосындысын айырмасын табамыз.
Ал енді бірден 250-ге дейін 4 цифры неше рет кездесетінін есептеп көрейік. Ең алдымен бірден бастап 100-ге дейін 4 цифры неше рет кездеседі екен, соны жазып шығайық. 4, 14, 24, 34, одан кейін 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 54, 64, 74, 84, 94. Егер санап шығатын болсақ, осы жерде 4 цифры бізде 20 рет кездеседі. Яғни, бірден 100-ге дейін 4 цифры 20 рет кездеседі. Яғни, 20 цифр бар бірден 100-ге дейін. Бірден 100-ге дейін негізінде кез келген цифр 20 рет кездеседі. Мысалы, 1-де, 2-де, сол сияқты, мысалы, 8-де, 9-да бірден 100-ге шейін 20 рет кездеседі. Енді арғарай, олай болса, 101-ден 200-ге дейінде 4 цифры 20 рет кездеседі. Яғни, 20 цифр бар. Арғарай, енді 201-ден 250-ге дейін жазып шығайық. Ол 204, 4 деп жазып кете берейін, 214, 24, 34, кейін 40-тан 50-ге дейін 11 цифр бар, 4-тен 4 деген. Осымен болды, 250-ге дейін. Соны санап шығайық. Бірден 100-ге шейін 20, 100-ден 200-ге дейін 20, сонысын міне жерде 1, 2, 3, 4, мынаған тағы 4-ті қосамыз. Одан кейін міне жерде 40-тан 50-ге дейін 11, және 11. Сонда барлығы 55 болады. Ол бірден 250-ге дейін, ал біз 15-ден 250-ге дейін дейміз. Яғни, бірден 15-ке дейін 4 цифры неше рет кездесетін болса, соны 55-тен шегеріп тастауымыз керек. Өйткен бұл жерде бірден 15-ке дейін еніп тұр ішіне. Бірден 15-ке дейін 4 бар, және 14 бар. Екі рет кездеседі екен, 55-тен 2 цифры нап тастаса, 53 қалады. Сонда бірінші есептің жауабы 53 цифр бар екен. 15-тен 250-ге дейін. Енді келесі есепте қараймыз, жазылуында 5 цифры кем дегенде бір рет кездесетіндей 170-тен кіші неше натурал сан бар дейді. Егер алдыңғы есеппенен екеуінің шартын салыстыратын болсақ, алдыңғы есепте цифр деген, 4 цифры деген. Бұл цифр болғанда, мысалы 44 деген санда бұл 2 рет болып есептеледі, 1, 2. Ал енді мына жерде, екінші есепте, натурал сан бар дейді. 5 цифры кем дегенде бір рет кездесетіндей неше натурал сан бар дейді. Бұл жерде мысалы үшін 55 деген санда 5 цифры 2 рет болады, бірақ біз бұны сан, бұл жерде біз сандарды санын санайтын болғандықтан 55-те біз бір сан деп есептеп кетеміз. Мысалы, 50-де бір сан болып есептеледі, 55-те бір сан болып есептеледі. Міне, осыны ескеру керек. Енді бірден бастап 175-ге дейін. Бірден бастап 100-ге дейін 5 цифрдің өзі, 5 деген цифр 20 рет кездеседі, бірақ ішінде 55 деген сан бар, 55-ке 2 цифр бар. Сондықтан бұл жерде цифры 20 болғанмен 5 цифры кездесетін сан, натурал сан, бізде 19 болады. 19 сан бар. Енді арғарай, 100-ден кейін 105, енді мен 5 деп жазып кете берейін. 5, 115, 25, 35, 45, енді 50-ден
60-ға дейін 10 рет, 10 сан бар. Содан кейін 65, 75 енді кірмейді, өйткені 75-тен кіші болу керек. Енді санайық. Бірден 100-ге шейін 19 сан бар, мінерде 50-ден 60-қа шейін 10 сан бар. Енді мінерде 1, 2, 3, 4, 5. Осыған 5-ті қосамыз. И және мына біреуін ұмытып барады екеміз. Және 1-ді қосамыз. Сонда 5, 35. 5 цифры 1 рет кездесетін 35 сан бар. Жауабы 35 сан. Келесі. 3 таңбалы және 2 таңбалы сандардың айырмасы 989 болса, сол сандардың қосындысы неге тең дейді? 3 таңбалы және 2 таңбалы болса, мына жерде 3 таңбалы санды А, Б, С деп алайық. Содан 2 таңбалы Д, Е әрпімен белгілейік. Санды алатын болсақ, айырмасы 989 екен. Енді бұл жерде А, Б, С мен Д, Е-нің айырмасы 989 болса, онда 989 бен Д, Е-нің қосындысы А, Б, С болатын баған түрінде жазып алайық. Енді қарастырамыз. Бізде 3 таңбалы сан шығу керек. Мына жерде А бізде 9-ға тең болады. Себебі Д-ны 8-ге қосқан кезде екеуінің қосындысы 10-нан аспау керек. Бір ойда болатын болса, 9-ға 1 қосылады да, мінерде 10 болып кетіп, мынау 4 таңбалы болып кетеді. Сондықтан А бізде 9-ға тең. Жаңа айтып кеткенімдей, Д мен 8-дің қосындысы 10-ға жетпеу керек. Яғни, мынаның өзі 8 болса, Д енді ең көп дегенде 1 болалады. 1. Д. Д-ның орында 1 тұрады. Сонда 1-ді 8-ге қосса, Б 9-ға тең болады. Енді бұл екеуінің қосындысы 9 болса, мына бірліктерге келетін болсақ, 9-ға қандай да бір санды қосқан кезде ол да 10-нан аспау керек. 10-нан асатын болса, мына алдындағы 8 бен 1-дің қосындысы 9 болып, оған тағы қосылып, мына біздің санымыз 3 таңбалы емес, уже 4 таңбалы болып кетеді. Сондықтан Е-ге біз тек қана 0-ді қоя аламыз. Сонда Д 1-ге тең, Е 0-ге тең. Ал С бізде 9-ға тең. Сонда А, Б, С-ымыз 999 болады. Ал Д, Е-міз 10 болады. Айырмасы 989. Енді осы екеуінің қосындысын тап дейді. Мына жер қосындысы мына жерде шығып тұр. Қосындысы 999. Жауабы 999 екен. Келесі 5-ші есеп. X жұпсан болса, Y тақсан болса, төменде берілген өрнектердің мәнінің жұп немесе тақ екендігін анықтаңыз дейді. Бізде X жұпсан. Міне, орнына апарып қояйық X жұпсан дейміз. Аламыз Y тақсан. Жұпсан мен тақсанның айырмасы жаңа алдындағы есепте айтып кеткендей, ол тақсанға тең. И оған тақсанға қосамыз 35-ті. 35-те тақсан. Тақсан мен тақсанның қосындысы жұпсан болады. Сонымен бірінші өрнектің жауабы жұпсан. Келесі 3-ті жұпсанға көбейтем, ал 5-ті тақсанға көбейтем. Сөйтіп қосу керек. Енді 3 тақсан, тақсанды жұпсанға көбейтсек жұпсан шығады. 5 тақсан, тақсан тақсанға көбейтсек тақсан шығады. Жұпсан мен тақсанның қосындысы бұл тақсан шығады. Үшінші, x квадрат, яғни жұпсанның квадратын тақсанның квадратына көбейтеміз. Жұпсанды жұпсанға көбейтсек жұпсан шығады. Тақты таққа көбейтсек тақсан шығады. Екеуінің жұп пен тақтың көбейтіндісі
бұл жұпсан шығады. Келесі, 4-ті көбейтеміз жұпсан мен 3 көбейтілген тақсан. Мынау 3 тақсан, оны тақсанға көбейтетін болса, тақсан шығады. Сонда жұпсанға қосу керек тақсанды. Ал жұпсан мен тақсанның қосындысы бұл тақсан. 4-ті тақсанға көбейтетін болсақ, яғни 4 жұпсан, жұпты таққа көбейтсек, бұл жерден жұпсан шығады. Соңғысы 3 көбейтілген жұпсан қосылған 5, азайту 2 көбейтілген тақсан алу 1. Мына жұпсан менен мынау тақсанның қосындысы бұл жерден бізде тақсан шығады. Тақсан мен тақсанның айырмасы бұл жерден жұпсан шығады. Сонда 3-ті тақсанға көбейтем, азайту 2-ні жұпсанға көбейтем. Тақ пен тақтың көбейтіндісі тақсан, жұп пен жұптың көбейтіндісі жұпсан, ал тақ пенен жұптың айырмасы тақсан болады. Келесі 6-шы есепте. Екі таңбалы санның цифрларының қосындысы 6. Егер сол санға 18 қосылса, алғашқы санның цифрларының керісінше жазылғанындай шығады. Екі таңбалы санды табыңыз дейді. Бұл жерде енді жүйе құрып көреміз. Екі таңбалы санды x, y деп алатын болсақ, яғни цифрларының қосындысы 6 болса, x пен x пен y-тің айырмасы 6-ға тең. Қосындысы, кешіріңіздер, қосындысы 6-ға тең. Егер сол санға 18-ді қосса дейді, яғни x, y біздің алып отқан санымыз, соған 18-ді қосса, алғашқы санның цифрларының керісінше жазылғандай шығады, яғни y, x шығады. Екі таңбалы санды табыңыз дейді. Енді мына екінші шыққан өрнекті біз разрядтарға жіктеп жазамыз. Яғни, мысалы, қарандар, 27 деген екі таңбалы санды разрядтарға ажыратып жазатын болса, бұл жерде 2 ондық бар, ондықтан 2-еу қосылған, бірліктен 7-еу. Разрядтарға ажыратылған кезде екі таңбалы санды осылай жазылады. Олай болса, мен x, y деген екі таңбалы санды разрядтарға ажыратып жазатын болса, x деген 10-дықтан x, яғни 10 көбейту x, қосылған бірлігі y. Қосу 18, тен. Мұны жерде 10-дығы y, 10 көбейту y, а бірлігі x. Енді осы теңдеуді ықшамдап алайық. X, y-тің бәрін сол жаққа, 18-ді оң жаққа өткізіп. Сонда 10x қосу y. 10 егірік минус болып өтеді, x де минус болып өтеді, тең. Ал плюс 18 теңнің екінші жағына ол да қарама қарсы таңба минус пен өтеді. Енді ықшамдайтын болсақ, 10x минус x-іміз, 10-нан 1x-ті алам, 9x, y минус 10y. Енді екеуі таңбалар қарама қарсы, 10-нан плюс 1-ді алам, минус 9 болады. Минус 9 егірік. Тең болады минус 18. Мұна жерде қарап байқағандарымызда бәрлік мүше 9-ға қысқарады екен. Олай болса, мен 9-ға бөліп тастайын. 9-ға бөлсек 1, 1, мынау минус 2. Сонда x минус егірік тең минус 2 болады. Енді осы шыққан теңдеудің жанына бастапқы цифрларының қосындысы тең 6 деген теңдеуді алып келетін болсақ, мінекей екі айнымалысы бар, екі теңдеуді жүйеге аламыз. Осы жерден енді x, y-гімізді тауып алуға болады. Ол үшін жүйелерді шешудің қосу әдісіне салсақ, x пен x қосылады да минус y пен плюс y жойылып кетеді. Сонда x пен x қосылғанда 2x болады, минус 2 мен 6 қосылған кезде 4 болады.
Бұдан x-тің орнында 2x тен 4 болу үшін x-ім менің 2-ге тен болады. X-іміз 2 болған кезде y-ті табу үшін мына жерде кез келген 2 теңдеудегі x-тің орнына 2-ні апарып қоямыз. Екінші теңдеуді таңдайын. Мына x-тің орнына 2-ні қоямын. Қосу y тен 6. Енді мына жерде 2-ге y-ті қосқанда 6 шығады. Ол үшін y-тің орнында 4 болу керек. Сонда y-ім 4-ке тең екен. Сонда басындағы мен алған саным x, y деген саным. X-тің орнында жауабы. X-тің орнында 2, y-тің орнында 4. Егер жауапты тексеріп көретін болса, мына жерде. Егер сол санға дейді, яғни 24-ке 18-ді қосатын болса, бастапқы санға керісінше, цифрлары керісінше жазылғандай шығады дейді. 24-ке 18-ді қосса 42. Мінекей 24 керісінше 42 болады. Сонымен жауап 24. Енді 7-ші есепке келейік. Тізбектес 6 натурал санының қосындысы k болса, онда келесі тізбектес 6 натурал санының қосындысы қандай болады дейді. Енді бұл жерде осы сандар жиынына берілген есептердің көбісінде а және б деген параметрлер кездесетін болса, оны математикалық дәлелдеу жолымен емес, сол а және б параметрлерге көбінесе нақты бір санды беріп шығара салған дұрыс. Өйткені бұл біз бақылау жұмысын тапсырмаймыз, тест тапсыратын болғандықтан, ол математикалық дәлелдеу жолымен емес, жаңағы нақты бір сандарды беріп жылдам есептей салған дұрыс. Өйткені әрбір есепке 1,5 минуттан есептелген, біз неғұрлым жылдам шығару жолын таңдауымыз керек. Сондықтан бұл жерде тізбектес 6 натурал сан деген кезде мен қадымғы бірден бастап 6-ға дейінгі тізбектес 6 натурал санының қосындысын k деп алам. Ол үшін мен бірден бастап 6-ға дейінгі сандарды қосамыз. Сөйтіп қосындыны k деп белгілейміз. Енді қоссақ 1 мен 6 7, 7 7 3 7 ма 21. Сонымен мен 21-ді k деп белгілейміз. 21-дің орнын ылғи k-мен белгілеп шығуымыз керек. Онда енді келесі тізбектес 6 натурал санының қосындысы қандай болады дейді. 6-дан кейінгі келесі тізбектес 6 натурал сан ол 7-ден басталады. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Енді осылардың қосындысын тауып алайық. 7 мен 12-ні қоссам 19. 19-дан не жерде 3-ші болады. 19-ді 3-ке көбейтсек 57. Ал енді осыны бізге айтқан алғашқы 6 натурал санының қосындысы k болса, келесі натурал санының қосындысын осы k арқылы өрнектеуіміз керек. Келесі 6 натурал санының қосындысы 57 болатын болса, 57-нің ішінен 21-ді ажыратып алып, оны k-мен алмастырамыз. Яғни 57-ні мен 21 қосылған 36 деп жазып аламын да, ал 21-ді k-мен алмастырамыз. Сонда ол k қосылған 36 болады. Келесі 6 натурал санының қосындысы ол k плюс 36 болады екен. 8-ші есепте 1, 2, 4, 5, 6, 9 цифрларынан бірі екіншісінен 5 есе үлкен болатында 2, 3 таңбалы сан құрастырыңыз дейді. Осы 2 санның қосындысын табыңыз. Олай болса, біреуі екіншісінен 5 есе үлкен болатындай болса, онда үлкен 3 таңбалы санды келесі 3 таңбалы санға бөлетін болсам 5 шығу керек.
Енді екеуде үш таңба алсын. Енді бізге берілген цифрларға қарап, мына 6 орынға осы 6 цифрді орналастыруымыз керек. Егер менің мына кіші саным я бірден, я екіден басталатыны белгілі. Егер мен кіші санның орнына екіні әкелетін болсам, мына жерге, онда екі жерде, мысал, мына көбейткен кезде екі жердегі бесім 10 болады. Сөйтеді дағыны, онда мына жердегі санды 201 нәрсе деген санды 5-ке көбейтетін болса 1000-нан асып кетеді. Ал ол 1000 деген 4 таңбалы сан, а бізде 3 таңбалы сан болу керек. Сондықтан мына жерде, мына жерге мен 2-ні қойғаным дұрыс емес. Бұл жердегі сан тек қана 1 ғана болуы мүмкін. Тек қана 1 деген цифрді қабылдайды. Сондықтан бұл жерде 2-ні алып тастаймын. Сөйтіп, бұл жерге мен 1-ді орналастырам. 1. Бұл жер тек қана 1 бола алады. Сонда мына 1-ді енді алып тастаймын. Енді ары қарай қарастырсақ. Мына жерде бір жүз бір нәрсе деген санды 5-ке көбейткен кезде мына соңғы клетканың ішінде тұрған санды 5-ке көбейтетін болса, ол сан я 0-мен, я 5-пен аяқталу керек. Біздің берген цифрлардың ішінде 0 жоқ, олай болса ол 5-пен аяқталады. Мінекей сондықтан мына жердегі 3 клетканың соңғы клеткасындағы сан тек қана 5 болуы мүмкін. Сонымен 5 те кетті. Ал енді мына 5-ті бөліндідегі 5-ті мына соңғы клеткадағы санға көбейтіп, мына жердегі санның астына жазған кезде ол екеуінің көбейтіндісі 5-пен аяқталу керек. Ал бұл жерде менде қалғаны 2, 4, 6, 9. Егер 2, 4, 6-ны мына соңғы клеткаға қоятын болсам, олардың көбейтіндісі 0-мен аяқталады. Сондықтан мына соңғы клеткаға тек қана 9-ды орналастыра аламын. Өйткені 9 жердегі 5-ім 45. 9 жердегі 5 45. Болады да 4 ойда болады. Енді мына жерде енді менде орналаспаған 2, 4, 6 қалды. Мына бірінші тұрған клеткадағы сан, мысалы 2, 4 болуы мүмкін емес. Өйткені мына жерде 1 мен 5-ті көбейткен кезде 5 немесе 5-тен үлкен сан шығады. Бұл жерде 5-тен үлкен қалған жалғыз 6. Сондықтан бірінші клеткада мына жерде тұрған сан 6 болады. Енді бізде 2 мен 4 қалды. Әрине енді мына жерде 4 ойда, олай болса мына жерге 4 ойда, екісі 5 пенен 4-ті көбейткен кезде 20 болып, 2 ойда болып кетеді. Сондықтан мына клеткаға біз 4-ті орналастыра алмаймыз, ол жерге тек қана 2-ні орналастыра аламыз. Сонда жалғыз қалған 4-тің орны мына жерде болады. Ал енді көбейтіп тексеріп көрейік. 5-ті 9-ға көбейтсе 45, 4 ойда, 5 жердегі 2 10, ойдағы менен 14, 1 ойда, мына 5 ойдағы мен 6. Сонымен 645 бөлу 129 тең болады 5-ке екен. Осы екі санның қосындысын табыңыз дейді. 645-ке 129-ды қосатын болсақ, 4, 7, 7. Жауап 774. Келесі есепке келейік. Мұнда берілген аралықтардың қиылысуы мен бірігуін табыңыз дейді. Яғни бірінші аралық минус 2-ден 3-ке дейін. Мына боялмаған нүктені ашық жай жақшамен белгілейміз. А боялған нүкте, ол нүктенің осы мәннің өзі де кіріп тұр деген сөз. Бұны тік жақшамен белгілейміз. Сонда осы 2, біріншісі минус 2-ден 3-ке дейін. Екіншісі минус 5-ден 2-ге дейін. Минус 5 кірмейді, жай жақша 2-де тік жақша 2 кіреді. Осы екі аралықтың қиылысуы. Қиылысу дегеніміз, осы екі штрихталған аралықта екеуінде де
екеуіне де тиісті болып жатқан мәндер аралығы ол қиылысу болады. Яғни бірінші интервалда да, екінші интервалға да еніп жатқан сандар. Ол қиылысуы минус 2-ден плюс 2-ге дейін болады. Өйткені осы жерде минус 2-ден плюс 2-ге дейін үстіңгі интервалда да штрихталған, және астыңғы интервалда да штрихталған. Бұл екеуінің қиылысуы, екеуіне де тиісті мәндер. Екеуіне де тиісті мәндер минус 2-ден 2-ге дейін. Егер жазатын жауабы минус 2 жай жақша, 2 тік жақша. Бұл қиылысуы. Қиылысуы дейік. Минус 2-ден 2-ге дейін. Ал енді бірігуі жоғары қарап жатады. Бірігудің белгісі. Бірігуі дегеніміз осы екі интервалды, екеуіне де тиісті аралық және екеуінің біреуіне ғана тиісті аралық бірігуіне жатады. Сондықтан минус 5-ден минус 2-ге дейін астыңғы интервал, минус 2-ден 2-ге дейін екеуіне де тиісті, ал 2-ден 3-ге дейін тек үстіне ғана тиісті. Сонда бірігуі мына жер болады. Мынау, и осы 2 ара, и арғарай 3-ге дейін жатады. Минус 5-ден 3-ге дейін. Минус 5 кірмейді, жай жақша болады, ал 3 интервалға кіреді. Енді дәл осы әдіспенен мына 10-шы есепті қиылысуыменен бірігуін өздеріңіз табыңыздар. Екеуіне де тиісті болып жатқан аралық қиылысуы болады, ал екеуінің біреуінде ғана тиісті болып жатсатын болса, ол да бірігуге кіреді. 16-шы есепте берілген сандар жиынының арифметикалық ортасын, медианасын, модасын және өзгеріс ауқымын есептеңіз дейді. Арифметикалық орта дегеніміз мына бірінші мына жерде берілген сандардың осылардың арифметикалық ортасын, медианасын, модасын және өзгеріс ауқымын табайық. Арифметикалық ортасын табу үшін осы мүшелердің барлығын қосып и мүшелердің санына бөлеміз. Бәрін қосамыз. 12, 16, 11, 10, 12, 17 және 13. Саны 3, 4, 6, 7. Тен. Енді есептейік. Он екі, он алты, жиырма сегіз, қосылған жиырма, мұна екеуі жиырма бір, қосылған отыз. Жетпіс тоғыз болып қалды. Жетпіс тоғыз жетіге бөлінбейді. Бір жерде қалдырып кеттім ау деймін. Қайтадан тексеріп шығайық. Он екі, он алты, он бір, он, он екі, 17, 13. Жетеу еді, мен алтауын қостым ғой. 28 бар, 21 бар бізде. Мына 30 бар, 12-ні ұмытып кетіппін. Қосу 12. 91 жетіге бөлінеді енді. Жетеуінің қосынысы 91, жетіге бөлетін болсам 13. Арифметикалық ортасы 13-ке тең. Енді медианасы. Медианасын табу үшін алдымен осы берілген мүшелердің барлығын өсу ретімен жазып шығуымыз керек. Ең кішісі 10. Одан кейін 11 өсу ретімен жазатын болсақ, 12, 12, 13, 16, 17. 7 мүшесі бар еді, қазір санап шығайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 дұрыс. Енді осының екі шетінен санаған кезде қақ ортадағы санды аламыз. Егер қақ ортасында екеу болып қалатын болса, ол екі санды қосып екіге бөлеміз. Бұл жерде
қақ ортасында 12 деген бір сан шықты. Медианасы 12-ге тең. Келесі модасы. Модасы дегеніміз ол ең жиі кездесетін сан. Бұл жерде барлық мүшелері бір реттен тек қана 12 ғана екі рет. Яғни ең көп кездесіп тұрған 12. Модасы 12-ге тең. Енді өзгеріс ауқымы дегеніміз ең үлкенінен, үлкен мәнінен, ең кіші мәнін шегеру. Сонда ең үлкен мәні 17, міне тізбекте көріп тұрсыздар, ең кішісі 10. Екеуінің айырмасы 7-ге тең. Сонда өзгеріс ауқымы 7 болар. Енді мына келесі екі тізбекті өздеріңізге қалдырайын. Арифметикалық ортасын, медианасын, модасын, өзгеріс ауқымын өздеріңіз осы берілген есепке қарап шығарыңыздар. 17-ші есепте диаграммада Асанның химия пәнінен тапсырған тест нәтижелері көрсетілген. Ұпай жиынының өзгеріс ауқымын, модасын және медианасын табу керек. Енді неше рет тест тапсырған? 9 рет тест тапсырыпты. Бірінші, өзгеріс ауқымы дейді. Өзгеріс ауқымы дегеніміз жаңа, ең үлкенінен ең кіші мәнін шегеру. Ең үлкен көрсеткен нәтиже ол 6-шы нәтиже мынау. Бұны нешеге тең екенін табайық. Бұл 105 пен 120-ның арасында мына майда тағы 2-ге бөлінген. Бұл деген сөз 105-ден кейін келесі шкала 110, одан кейінгі шкала 115. Сонда мынау жоғарырақ тұр, яғни 115. Ең жоғарғы 6-шы тестте ол 115 балл жинаған. Енді ең кішісін табамыз. Ең кішісі 2 міне. Мына жерде біреу, мына біреу. 2 тең, 2 де 30-ға тең. Ең кішісін аламыз. Сонда 85 болады. Өзгеріс ауқымы 85. Енді модасы. Мода бұл жерде мына 30 екі рет тұр. Және мына екеуі тең. Мына екеуі тең болып тұр. Осылардың неше бал екенін көрейік. 60, одан кейінгісі 65, одан кейінгісі 70. 70-ден екеу, 30-дан екеу. Бұл жерде екеу де екеу-екеу болып тұрғандықтан модасы екеу болады. 30 және 70 болады. Одан кейін медианасы. Медиананы табу үшін бұларды өсу ретімен жазып шығуымыз керек. 30, 30, оны жаңа көрдік. Келесі 45. Сосын мына жаңағы 70, 270, 45, 270. 270-ден кейін мына 70, 80, 85. 85-ден кейін 90. Сосын 105, 110. Содан кейін 115. 9 нәтиже бар. Санап көрек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Енді осының қақ ортасында. Екі жақтан төртеуден тастайым. 1, 2, 3, 4. Сонда мұна 5-ші. Оң жақтан да, сол жақтан да 5-ші. Медианасы 70-ке тең екен. Енді кестеде Сәуленің физика пәнінен шығарған есептерінің саны көрсетілген. Сандар жиынының өзгеріс ауқымын, модасын, медианасын табыңыз дейді. Бұл есеп өздеріңізге қала қойсын. 14-ші есеп. Саясат фирмасындағы жұмысшылардың орташа жасы 26. Егер бір жұмысшы фирмада шығарылса, қалған 10 жұмысшының орташа жасы 24 болады. Сол жұмысшының жасын анықтаңыз дейді. Бұндай жерде алдымен бір жұмысшы шығарылғаннан кейін 10 жұмысшы қалады екен. Олай болса, фирмада басында 11 жұмысшы болған.
сол 11 жұмысшының орташа жасы 26 болатын болса, онда біз сол 11 жұмысшының жастарын, барлығының жасының қосындысын табамыз. Ол үшін 11-ді 26-ға көбейтеміз. Сосын, бір жұмысшы шыққаннан кейін қалған 10 жұмысшының орташа жасы 24 болатын болса, сол 10 жұмысшының жастарының қосындысын табамыз. Ол үшін 10-ды 24-ке көбейтеміз. Енді алдыңғы 11 жұмысшының орташа, алдыңғы 11 жұмысшының барлығының жастарының қосындысынан бір жұмысшы шыққаннан кейінгі қалған 10 жұмысшының жастарының қосындысын алатын болса, жұмыстан шығатын жұмысшының жасы шығады. Есептейік. 11-ді көбейтеміз 26-ға, 286-дан шегереміз 240-ты, сонда 46 болады. Яғни, жұмыстан шығарылатын жұмысшының жасы 46-да екен. Тағы да бір қайталап өтейін. Шығатын жұмысшының жасын табу үшін алдыңғы жұмысшылардың барлығының жасының қосындысынан қалған жұмысшылардың барлығының жасының қосындысын шегеріп тастасақ, жұмыстан шығатын жұмысшының жасы шығады. Енді 15-ші есеп. 9 адамның жастарының арифметикалық ортасы 25. Ал басқа 11 адамның орташа жасы 45. Барлығының орташа жасын табыңыз дейді. Бірінші 9 адам, оның орташа жасы 45. Содан кейін келесі топта 11 адам, олардың орташа жасы 45. Бізге бүкіл осы 9 бен 11 барлығы 20 адам болса, сол 20 адамның орташа жасын табыңдар дейді. Ол үшін орташа арифметикалық ортаны табудың ережесі барлығының жастарының қосындысын барлық жұмысшылардың санына бөлуіміз керек. Олай болса, барлығының жастарының қосындысын табу үшін 9 жұмысшының орташа жасы 25 болса, бүкіл 9 жұмысшының жастарының қосындысын табу үшін 9-ды 25-ке көбейтем. Ал бүкіл 11 адамның орташа жасы 45 болса, олардың жастарының қосындысын табу үшін 11-ді 45-ке көбейтем. Сонда 9 адамның жасының қосындысы мен 11 адамның жасының қосындысы шықты. Енді бұл екеуін қосатын болсақ, бүкіл 20 адамның жасының қосындысы шықты. Осы бүкіл 20 адамның жасының қосындысын енді сол 20-ға бөлеміз. Яғни 9 бен 11-дің қосындысы 20. 20 адамға бөлеміз. Енді есептейік. 9-ды көбейтем 25-ге, 225, 11-ді көбейтеміз 45-ге, 495, сөйтіп оларды қосамыз, 225, 720, ал енді 720-ны 20-ға бөлетін болсақ 36. Яғни бүкіл 20 адамның орташа жасы 36 болады екен. Келесі есеп. Абзал 91-ден бастап 1000-ға дейін сандарды калькуляторда түбір астына алып отырды. Абзал жалпы неше бүтін нәтиже көрді? Яғни 91-ден бастап 1000-ға дейінгі сандардың бәрін түбір астына алған кезде неше саннан бүтін түбір шығады дейді.
Онда 91-ден ары қарай келесі ең 91-ге ең жақын жатқан түбір шығатын сан ол 100. 100-ден түбір табатын болсақ 10 болады. Содан ары қарай келесі кездесетін сан, мысалы 110-ның квадраты болатын болса, 11-дің квадраты неше? 121 ғой. Значит, келесі сан 11-дің квадраты 121-ден шығады. Дәл осылай келесі 122, 123 кете береді тағыны, 144-ден шығады, 144-ден 12 шығады. Енді осылай кете беретін болса, 1000-ға ең жақын жатқан түбір шығатын сан ол 961. Өйткені түбір астында 961 ол 31-ге тең. Содан кейін ары қарай кете береді 962, 999, одан кейін 1000. Олардан түбір асты 1000-нан шықпайды. Сонда қарап тұрсақ, 10-нан бастап 31-ге дейінгі сандардың квадрат түбірі шығады екен. Онда бұл неше бүтін сан дейтін болса, 10-ға дейін 10-ның алдында 9-ы бар. Яғни 1-ден 31-ге дейін болса, 31-ден біз 9-ды аптастаймыз. 22 болады. Яғни 22 саннан бүтін нәтиже көреді. 17-ші есеп. X натурал саны үшін төмендегі өрнектердің қайсылары әрқашан жұп сан болады дейді. Бұны жаңағы алғашқы есептегідей есептейміз. Біреуін ғана көрейін, қалғанын өздеріңіз есептеңіздер. Мысалы, X әрқашан жұп болады дейді. Егер алдымен X-ті тақ деп қарастырайық. X тақ болатын болса, міне, тақсан, көбейту, тақсан, көбейту, тақсан, и алу, тақсан дейм. Тақты таққа көбейтетін болса, тақсан шығады. Одан шыққан тақсанды тағы тақсанға көбейтсек, тақсан шығады. Тақтан тақты алатын болса, жұп сан шығады екен. Міне, біріншіден әрқашан жұп сан шығады. Дәл осы әдіспенен қалған 5 жағдайды өздеріңіз шығарып көріңіздер.